Құрметті көрермендер, назарларыңызға бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Майқұдық елді мекеніне қарасты 18-ші ықшам ауданының тұрғындары 40 жыл бойы тозығы жеткен жолдың жөнделмеуіне наразылық білдіруде. Қазыбек би аудандық сотында туристік компания менеджеріне қатысты қылмыстық іс қаралды. Облысымызда Спасск оқу жаттығы орталығында Алтын үкі 2014 мергендер жарысы басталды. Майқұдық елді мекеніне қарасты 18-ші ықшам ауданының тұрғындары 40 жыл бойы тозығы жеткен жолдың жөнделмеуіне наразылық білдіруде. Оған басты қозғау осыдан 2 ай бұрын тас жолды төсейтін арнайы мамандардың бастаған жұмыстары толықтай аяқталмағаны себеп болып отыр. 18-ші ықшам ауданы тұрғындарының жанайқайы әлі де болса өз шешімін таппай келеді. Үйінен шыққан әрбір адамның жауыннан кейінгі аялдамаға жетуде мұң екен. Зейнеткер жасындағы қариялар басым тұратын өңірге шақыртылған жедел жәрдемде оңайлықпен бас сұқпайды екен. Қоғамдық көлік жүргізушілерін нөмірі 24-25-26 көп қабатты үйлерге жеткізуді өтінсе, ат басын ала қашатын көрінеді. Үміт Макалакова осы ықшамауданның 50 жылғы тұрғын екен. Шешімін таппаған жол мәселесі қартананы әбден мезі қылған көрінеді. Әлі мұны бастап еді, әлі күнге дейін не істеймін істелінбей жатыр. Мұны есігіміздің алдын қараңызшы, мұны 25-24-26 домның. Біз анау жаңбыр жауғанда қайық қойық қоян жерге. Жүре алмаймыз. Аяқтан аяқ саз батпақ. Мұна жер ол мұны үйімізге скорый келу керек бізге. Біз ауру адамдар, не үлкен адамдар ауру болғаннан кейін бір не скорый шақырсақ келуге прямо нетеді, қиынсынады. Ал бүлдіршіндер білім алып отырған мектепке барар жолда саз балшықтан көз ашпағанына бірнеше жылдың жүзі болыпты. Аталмыш ықшамаудан тұрғындарының айтуынша 1971 жылдан бері дұрыс жөндеу көрмеген жолдардан жаяу жүрудің өзі қиямет. Осыған дейін ескі жолдардың бетін қырып әкеліп төгіп кеткен жол құрылыс мамандарының іс-түссіз жоқ болып кетуі талай жанды таңғалдырған. Мына жақтың жолы деген міне біз тұрған міне 10 жылдан асып кетті, өмір істелген емес. Қыс бойы вообще невозможно. Не трактор келмейді, бір біріміз сүйреп жүреміз осында. Істеледі деп мен көктемде айтқан содан әлі міне бір нәрсені төседі де кетті, содан әлі жоқ. Постоянно осы дворныш ол вообще невозможно. Ықшам аудандағы бұл проблема соңғы емес көрінеді. Осыдан 5 жыл бұрын жол картасы 20-20 бағдарламасы бойынша аула тазалығы мен жолдарын жөндеуге келген мамандар да істерін шалабайлыққа салған. Сонда да талай жылдан бері Октябрь ауданы әкімшілігіне шағым хат жазған халықтың жанайқайына құлақ асқан жан табылмапты. Осыдан бір ай бұрын анау көшедегі жинап алған асфальттарды осы жерге бір 10 шақты машинасын төгіп бетін дұрыстап тегістеп кетті. Оның өзі ой қойық. Мына балалар сабаққа баратын кезде жаңбыр жауғанда біз өзіміз жүре алмай қаламыз. Асфальт уже қаншама акиматқа да айттық, Октябрьский. Білмейміз енді қалалық акиматқа жүгінбесек басқа жүгінетін жеріміз жоқ. Ал сауалымызға жауап беретін басшыларды жұмыс орындарынан таба алмай қайттық. Сондықтан да көкейіміздегін жеткізіп, көңіл көншітерлік жауап алуға мүмкіндік түспеді. Енді 50 жылдан бері күрделі жөндеу көрмеген 18-ші ықшам ауданы жолдары қалпына келу келмеу уақыттың еншісінде. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазыбек би аудандық сотында туристік компания менеджеріне қатысты қылмыстық іс қаралды. Оған қомақты сума көлемінде пара алды деген айып тағылуда. Comfort Travel Company жауапкершілігі шектеулі серіктестігі менеджер болып қызмет атқарған Әсел Салқынбаева Түркияға баратын демалушыларды алдап, бірнеше жыл бойы ақша жасаумен айналысқан. Азаматша өтірік құжаттар жасап та өз қаражатын көбейтіп, осылайша мекемеге 1 миллионнан астам шығын келтірген. Бұл аздай Гуэн Тур туристік компаниясынан 495 мың теңге жымқырған. Қазыбек би аудандық сотының шешімімен алаяқ әйел 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Бірақ жүктілігін ескерген сот 88 жылға азаматшаға жазасын өтеу мерзімін 1 жылға шегерді. Қазыбек би аудандық сотының шешімімен 26 жасар Қарағанды қаласының тұрғыны Әсел Салқынбаева сотталды. Ол алаяқтық үшін сенімге кіріп, басқа біреудің мүлкіне тиіскен үшін жазаға тартылды. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль сауда белгілерімен.
Торговая марка «Галдин» представляет эконом-серия «Профиль Галдек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галдек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Облысымызда Спасск оқу-жаттығу орталығында «Алтын үкі 2014» мергендер жарысы басталды. Онда Ресей, Қытай, Пакистанның қарулы күштердің өкілдері қатысып, бақтарын сынауды. Осы жылы Спасск әлемінің 38 мергені жиналып, 4 кезең бойынша өзара кім мықтыны анықтамақ. Спасск оқу-жаттығу аумағында осы жарыс қатарынан 5-ші рет өткізіліп жатыр. Биыл байрақты бәсекеге қатысатын мергендердің де саны артқан. Ағымдағы жарыста 7 команда қатысып, жүлделі орын үшін таласса, Армения қарулы күштерінің өкілдері бақылаушы міндетін атқаруда. Айта кететін бір жайт, құралайды көздеген мергендер кедергілер сызығы, қорғаныста жүріп өту, блокбекет кезеңдері арқылы шеберліктерін көрсетеді. Биылғы жарыс негізі осы алтын үкі жарысы осымен 5-ші рет өтіп жатыр. Осы Қарағанды облысы осы Спасск қаласында 5-ші рет өтіп жатыр. Мына осы жарысқа биылғы жылы 7 мемлекет бар, Қазақстанмен бірге қосқанда. Осы жарыста бірінші мақсаты бұл тәжірибе алмасу. Мергендер 5 күн бойы экстремалды ауарайда арнайы берілген тапсырмаларды орындап, жалпы командалық есептің жеңімпаздарын анықтайды. Арнайы мамандар ұсынған 16 жаттығуды тиянақты орындаған мергендер ғана ақтық бәсекеде өнер көрсететін болады. Бұл жарыстың бас төрешісі болып, Түркиядан маман шақырылған. Былай қарап отырсаңыз, мына біз мына жарысты главный судья деп, бас судья дейміз, бас төреші. Басқа мемлекеттен келіп жатыр. Біз өзіміз емес. Түрік мемлекетінен келіп жатыр. Бас төреші. Поэтому былай айтсақ, өте прозрачно все. Бәрі әділ, бәрі заңды түрде өтіп жатыр. Мергендер додасының жеңімпаздарына арнайы сыйлықтар ұсынылып, кубоктар беріледі. Келер жылы да жалғасын табатын жарыста қатысушылардың саны артады деп сендіреді ұйымдастырушылар. Талғат Қалиұлы, Гауһар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін нөмірі 3-ші қалалық емханада облысымыздағы 46 медицина ұйымдарының директорлары бас қосты. Ондағы мақсат жыл үздігі танылған ауруханалардың жұмыстарымен танысып, тәжірибе алмасу. Семинардың басшыларға не беріп, шалғайдағы медицинаға не керектігі жайында Гүлназия Мейірханқызының материалында. Бақтыгүл Мұқашева Нұра ауданы орталық ауруханасының директоры, өмірінің 30 жылы медицинаға арнаған дәрігер, аталмыш мекемені 4 жылдан бері басқарып келеді. Бақтыгүл Қабылхамитқызының көмегімен Шалғайдағы елді мекенде атқарылып жатқан жұмыстардың біразы жүзеге асқан. Соның ішінде мекемеде жас мамандар жұмыспен қамтылып, елге адал қызмет атқарып жатқан көрінеді. Заманауи технологиялар мен іш тәжірибелерді жадынан қалт жібермейтін басшы жұмыскерлерін жиі оқыту әдістемелік курстарына жіберіп отырады екен. Соның нәтижесінде білікті мамандар халық арасындағы біршама ауруларды айықтыруға өз септіктерін тегізген. Ал аталмыш семинарға келу себебін басшы осында жұрттың дертіне шипаны үйренумен ұштастырады. Оның ішінде енді ана шетінеуі, бала шетінеуі жоқ біздің ауданда. Сонымен орай проблемаларда баршылық. Оның ішінде енді туберкулез жағы аздап азаймай жатыр. Соған
мне бүгін осы емханада сол жұмыстар қалай. Мен үшін, мен сол бағытта бүгін нәксіден сұрап, сол кісінің тәжірибесімен бөлісуге келдім. Қарағанды облысының 46 медицина мекемелері директорларының басын қосқан семинар нөмір 3-ші қалалық емханада өтті. Өйткені бұл ұжым республика бойынша жетекші 20 емхананың қатарында. Кезексіз емхана номинациясының иегері өз тәжірибелерімен Лондон, Финляндия медицинасымен алмасып қайтқан мамандар. Дәл осы биік белестерімен сапалы емдерін әріптестерімен бөліспекпіз, дейді оның басшысы Сания Нұртасқызы. Расскажем о работе, о лучших достижениях нашей поликлиники, о том, как уменьшить очередность, как сделать предварительную запись нашему населению, как улучшить работу сайтов нашей поликлиники, как уменьшить, разгрузить наших врачей. Айта кетейік, медицина мекемелерінің басшыларына арналған семинар қалалық денсаулық сақтау басқармасының ұйымдастыруымен өтіп отыр. Екі шарада мамандарға ақпаратты оқыту құралдары мен үгіт ақпараттары ұсынылады. Олар өздерін қызықтыратын сұрақтарға жауап алып, өз емханаларында ұқсатамыз деп тарасты. Гүлназия Мерханқызы, Нұрсұлтан Исаев, Гауһар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық кәсіпкерлік басқармасы және кәсіпкерлік палатасымен бірлесіп семинар өткізді. Онда Еуропалық қайта өңдеу және дамыту банкісімен облыста бизнестік байланыс орнату мақсатында аталмыш банктің қаржылық өнімдері жайында тұсаукесер ұйымдастырылды. Еуразиялық қайта өңдеу және дамыту банкі шағын және орта бизнес өкілдеріне қызметкерлерді жұмысқа қабылдауға және қызметтік төлем жайында кеңестер беріп, даму жолдарын көрсетті. Еуразиялық қаржы орталығының көмегімен көптеген кәсіпкерлік ұйымдар өркендеп келеді. Сондай-ақ бизнеспен айналысатын мекемелердің жұмыскерлері көбейіп, деңгейі де өсе түсуде. Семинарда шағын және орта бизнес өкілдерінің бағдарламаларын қолдау шаралары қарастырылды. Есептік аудит, маркетинг, тағы басқа бизнестік қызметтерді дамытуға кеңес берілді. Банк кәсіпкерлердің жобаларының 75%-на дейін субсидия береді. Еуразиялық банк Еуропада, Солтүстік Африкада, Қиыр Шығыста, Орталық Азияда 25 мемлекетте филиалдар ашылған. 1993 жылдан бастап 14 мыңнан астам бизнес ұйымдарына жәрдем берсе, жаңа технологиямен жұмыс істейтін кәсіпкерлік басқармалардың ашылуына мұрындық болған. У нас есть. Бізде нақты критерийлер бар. Мысалы, қаржылық институттармен жұмыс істемейміз. Алкоголь, табак, қару-жарақ өнімдерін қаржыландырмаймыз. Әр облыста, әр өңірдің қажеттілігіне қарай көмектесеміз. Қазақстанда Еуразиялық банк 1998 жылдан бастап 1000-нан астам кәсіпкерлік ұйымдарға кеңес берген. Жалпы 14,5 миллион евро қаржылай көмектескен. Еуразиялық қаржылық орталық алдағы уақытта да отандық кәсіпкерлермен бірлесе жұмыс істеуге ден қоюда. Жаңабек Нарып, Гауһар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал оңтүстік шығыс ықшам ауданының тұрғындары аула мерекесін өткізді. Шараны Қазақстан 2050 бүкіл халықтық қозғалысы мен Азимут Плюс қоғамдық бірлестігі ұйымдастырып, шаһар тұрғындарына қуаныш сыйлады. Университет көшесіндегі 11-ші үйдің ауласы тұрғындарға лық толды. Олардың барлығы бұл сыйлықты күтпеген еді. Үлкендер ән салып, би билесе, балғындар қуыршақтармен ойнап, әлекке түсіп жатты. Бұл шара ата-аналарды теледидар, интернет алдынан тұрғызып, балаларына басты көңіл аударту үшін ұйымдастырылып отыр. Егер біз демократиялық мемлекет құрғымыз келсе, ең басты назарды отбасына аудартуымыз керек. Аула мерекесіндегі шарада концерттік бағдарламадан басқа шаһарымызға танымал спортшылар шебер сыныбын өткізді. Былтырғы шағын футболдан еуропалық додаларда атой салған тұлпардың шабуылшысы Павел Таку тұрғындарға бар білгенін өнерін көрсетті. Сонымен қатар тегін фото түсірілімдер ұйымдастырылып, мерекенің көркін қыздырды. Хороший праздник. Жақсы мереке балалар мен үлкендерге арналған, отбасыларға достық пен махаббат әкелетін мейрам. Менің де немерелерім қуанып осы аулада ойнап жүр. Бұл тек ауланың мерекесі емес, сонымен бірге достық пен махаббаттың да мейрамы. Өз көршілерімен жақынырақ танысу үшін де ыңғайлы, дейді ұйымдастырушылар. Аталмыс игі шара келер жылдары да жалғасын тауып, тұрғындарға шаттық сыйлама. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Гауһар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырмақпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше қайын.